армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева, алда көретіндеріңіз. Алматыдағы жылу электр орталығын газға көшіру жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталды. Енді экология мәселесі оңала ма? Қостанай облыстық орман шаруашылығының бұрынғы басшысы былтыр Әулегөлде болған өртке кінәлі деп танылып, 4,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Марал Ишанның Кенесары ханға сыйлаған Құран кітабы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне табысталды. Газа секторындағы қазақстандықтар мен олардың отбасы мүшелері Алматыға жеткізілді. Арнайы эвакуациялық бортпен 99 жолаушы ұшып келді. Арасында балалар мен зейнеткерлер бар. Оларға уақытша баспана беріліп, қажетті құқықтық, медициналық және өзге де көмек көрсетіліп жатыр. Мұны еліміздің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Эвакуациялық сәтті іске асыру үшін дипломаттарымыз Израиль, Иордания мен Мысырдың уәкілетті органдармен және халықаралық ұйымдар бірлесе жұмыс жасады. Қақтығыс аймағында әлі де қазақстандықтар бар. Оларды да елге жеткізу бойынша шаралар жасалуда делінген хабарламада. Қазақстан 2029 жылға дейін 150 миллиард долларға жуық инвестиция тартуға мүдделі. Бұл туралы бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов 6-шы жаһандық инвестициялық жөнінде қазақстандық дөңгелек үстелде айтты. Басымдық инфрақұрылымды дамытуға беріледі. Өткен жарты жылда құйылған шетелдік қаржының көлемі 14 миллиард долларға жуықтаған. Енді сандар тағы өседі. Себебі бүгін елордаға әлемнің түкпір-түкпірінен 500-ден аса ірі инвестор шақырылды. Олар отандық өндіріс өкілдерімен бас қосты. Сарапшылардың айтуынша, денсаулық сақтау, тау-кен, көлік әлеуеті мен логистика, жергілікті өндіріс шетелдік компанияларды қызықтырады. Олардың басым бөлігі Нидерланд, Қытай, Түркия, Франция, Араб елдерінен келген. Бүгіннің өзінде жалпы құны 1,5 миллиард долларды құрайтын 6 инвестициялық келісімге қол қойылды. Біз қазақстандық компаниялармен келісімге келдік. Қазір дұрыс нәтижеге жету үшін атқарылатын жұмыс процесін талқылаудамыз. Қазақстанда ауыл шаруашылығы бойынша мүмкіндік өте жақсы. Одан бөлек басқа да салаларды бүгін қарап шықтық. Бірнеше оң қаржыландыру жоспарларымызда бар. Бүгінгі форумда біз 4 инвестор тауып отырмыз. Сол бойынша бүгін келісімге келетін боламыз. Жалпы құны 52 миллиард теңге құрайтын жаңа 1000-ға жуық жұмыс орны ашылатын болады. Оның ішінде бізде қазкрахмал, жүгеріні өндеу, терең өндеу бойынша. Екінші жобамыз мына Жетісай текстиль, ол жерде мына мақтаны төмен өндейтін. Үшінші жобамыз Тау-кен металлургиясында өндеу құрал жабдықтар шығаратын завод. Алматыдағы жылу электр орталығын газға көшіру жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталды. Ауқымды жоба аясында 2 автоматтандырылған газ тарату станциясы іске қосылды. Олар жылу орталығын көгілдір отынмен қамтамасыз етеді. Сондай-ақ Алматы, Байсерке, Талғар және Қазақстан-Қытай магистральдық газ құбырлары біріктірілді. Батыс жылу кешені автоматтандырылған газ тарату станциясы да жаңарды. Бұл Алматы агломерациясының экологиясын жақсартып, халықты тұрақты газбен қамтамасыз етеді. Алып шаһарда экология мәселесі өзекті. Екінші жылу электр орталығы жыл сайын шамамен 1,5 миллион тонна көмір жағып, 660 мың тонна күл шығарады. 2026 жылға қарай газға көшкен соң ауадағы ластаушы зат жылына қазіргі 37 мың тоннадан 3 мың тоннаға дейін төмендейді деген болжам бар. Қостанай облысында Басаман орман шаруашылығының бұрынғы басшысы Асхат Жақашев 4,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол Әулегөл ауданында болған алапат өртке қатысты істе кінәлі деп танылды. Бұған дейін Жақашевқа шартты жаза тағайындалған еді, кейін іс облыстық сотта қайта қаралып үкім өзгерді. Сот материалдарына сүйенсек, Асхат Жақашев өрт қаупі жоғары маусымда жеке кәсіпкерлерге орманда жұмыс істеуге рұқсат берген. Ол үшін тіпті жүйелі түрде пара алып отырғаны да белгілі болды. 2 жылда оның есеп шотына заңсыз 16 миллион теңге түскен. Почему прямой умышленный характер? Ол лауазымды қызметте болған кезде өрт қауіпті кезеңде кәсіпкерлерге орманда жұмыс істеуге тыйым салынғанын білді. Десе де, бұл ережені елеген жоқ, яғни ағаш отауға рұқсат беріп, заңға қайшы әрекет етті. Павлодар облысында 49 жастағы тұрғыннан 170 келі киік мүйізі тәркіленді. Тексеріс кезінде күдіктінің
гаражынан 800 мүйіз салынған 8 жәшік табылды. Айтуынша, тауарды Астана тұрғынынан сатып алған, кейін өзі саудаға шығарып, оңай олжа таппақ болыпты. Қазір тергеу жүріп жатыр, мамандардың есебінше тәркіленген тауардың құны шамамен 2 миллиард теңге. Заңсыз қолдану фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 334-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдіктіге қатысты бұл тартпау шараласы таңдалу ол келу туралы міндеттеме бірқатар сараптамалар тағайындалды. Каспий теңізін зерттеу жұмыстармен айналысатын ғылыми зерттеу институты осы жылдың соңына дейін құрылады. Ол бойынша қаулы жобасы дайын, қазір тиісті органдармен келісіліп жатыр. Бұл туралы су ресурстар және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов айтты. Соңғы 10 жылда Каспий тұрақты түрде тартылып жатыр. Теңіздің солтүстік бөлігінде судың деңгейі 1,5 метрге дейін төмендеген. Жаңа мекеме осы мәселенің туындауын анықтаумен айналысады және шекаралас мемлекеттермен нақты шешімдер қабылдауға атсалысады. Министр сондай-ақ алдағы 2-3 жылда елімізде 8 су қоймасын салу жоспарына тоқталды. Ол Жамбыл, Алматы, Ақмола, Батыс Қазақстан облыстарында тұрғызылады. Нұржан Нұржігітов Абай облысындағы Қарағол су қоймасының құрылысын аяғына жеткізуге қатысты да пікір білдірді. Аталмыш нысан 80%-ға дайын. Ол қолданысқа берілсе, аймақта қосымша мыңдаған гектар егін егуге мүмкіндік туады. Көп жылдан бері салынып атқан бізде бүгінгі күні біз қазір анықтағамыз 14 үлкен жоба бар. Осы қаржы мәселесіне байланысты түсінген өзіміздің мынау мердігерлерге әр сол объект бойынша біз арнайы шаралар жоспарын бекіттік. 24-25 жылдары сол мәселелерді толық шешуге біз қазір жұмыс істейміз. Солтүстік Қазақстан облысында агроөнеркәсіп саласын дамытуға 80 миллиард теңге бөлінді. Мемлекеттің қолдау арқасында жергілікті дихандар көктемгі және күзгі дала жұмыстарын жүргізіп, мал шаруашылығын дамытып отыр. Дихандар үшін биыл ең ауыр орақ науқаны болды. Өңірде жиын терімнің нағыз қызған шағында апталап жаңбыр жауып, дала жұмыстары тоқтап та қалды. Бірақ ырыс дәні ысырап болған жоқ. Облыс бойынша 3,7 миллион тонна астық жиналды. Сүт, ет, жұмыртқа, ұн, нан өнімдері менде өз-өзін толық қамтамасыз етіп отырған өңір. Аймақта ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдейтін 100-ге жуық кәсіпорын бар. Соңғы 5 жылдың ішінде 30 жаңа заманауи ферма салынды. Енді осы жылы 13 ферма салынып жатыр. Сол арқылы біздің қазір шаруашылықты малдың санында көбейіп отыр. Сүт шығарып отқан мынау сүт біздің мынау ірі орталықтағы зауытқа апарып отыр. Жаханнан бірер ақпар. Тоннельде қамалып қалған жұмысшыларға жету үшін 40 метрдей қалды. Еске сала кетейік, жексенбіде Утар-Кхан штатында салынып жатқан тоннель опырылды. Салдарынан ішінде 40 адам қамалып қалды. Билік өкілдері оларды келесі күні шығаруға уәде берген еді. Алайда бульдозерлермен жолды тез аршу мүмкін болмағандықтан апта ортасында қуатты бұрғы техника әкелінді. Қамалып қалған жұмысшыларға су мен азық-түлікті құбыр арқылы жеткізіп жүр. Италияның ұлттық статистика институтының мәліметінше өткен жылы елдің әр 12-ші тұрғыны кедейлік шегіне жетті. Балалар мен жасөспірімдердің 14%-ы жоқшылықтың зардабын тартып жүр. Сарапшылар күнкөріс деңгейі төмен адамдар саны әлі артатынын ескертті. Мұның басты себептері инфляция, экономикалық қарқынның төмендеуі және әлеуметтік көмек мөлшерінің қысқаруы. Аптап ыстық болған Бразилияда орман өртеніп жатыр. Қараша айының басынан 3000-нан аса өрт ошағы тіркелген. Әсіресе алуан түрлі жануар мекендейтін Амазон өңіріне зор нұқсан келген. Жергілікті билік волонтерлар мен қоғамдық ұйымдардың көмегімен хайуандарды құтқаруға тырысып жатыр. Осы аптада Бразилияда сынап бағанасы 28,5 градусқа дейін көтерілді. Бұл 2014 жылдан бері тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш. Бұл елде қазір көктем маусымы.
Бил ах кемелер елінде ерекше той адамзаттың Айтматовына қырғыз елі құрмет көрсетіп жатыр. Бішкекте қаламгердің туғанына 95 жыл толуына орай халықаралық конференция өтті. Классиктің қазақ әдебиеті мен руханиятында да орны бөлек. Бауырлас елде өткен ауқымды шараға арнайы барған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев ұлы жазушының шығармашылығын екі халықтың алтын көпірі деп атады. Сенат спикері қос халықтың достығы мен бауырластығын нығайтуда тарихи, рухани, мәдени, әдеби байланыстардың орны бөлек екенін атап өтті. Мұхтар Әуезов пен Шыңғыс Айтматовтың ағалық-інілік бауырластығы қос ел зиялыларының талай буын үшін озық үлгі екені анық. Оның шығармалары 176 тілге аударылып, әлемнің 128 елінде 100 миллион данамен басып шығарылған. Қазақ елі Шыңғыс Айтматовтың еңбектерін жоғары бағалап, оған Қазақстанның халық жазушысы деген құрметті атақ бергені белгілі. Шын мәнінде адамзаттың Айтматовы атанған қаламгер қазаққа да ортақ тұлға. Жазушының есімі қазақ елінде де айрықша құрметпен аталады. Біз Айтматовтың тұлғасы мен шығармашылығын қазақ-қырғыз байланысының рухани көпірі деп қабылдаймыз. Сондықтан көрнекті тұлғаның мерейтойына арналған конференцияға қатысу, қаламгердің есімін ұлықтап мұрасын дәріптеу біз үшін де үлкен абырой. Жетісу облысындағы еліміздің 18 миллионыншы тұрғыны Мүслима Саматқызы биыл 6-да. Ол қазір Талдықорған қаласындағы нөмір 29-шы лицейдің мектепке дейінгі даярлық тобына барып жүр. Мүслима ерекше куәлік алатын Қазақстанның 20 миллионыншы тұрғындарын құттықтап, өзінің ақ тілегін ақтарды. Ардағай барлан көмелейді. Мүслима 2017 жылы 11 мамырда Талдықорғанда дүниеге келді. Атанасы облыс орталығындағы өзі білім алып жүрген нөмірі 29 мектеп лицейінде сабақ береді. Әкесі Самат Бестібай денеш нықтыру пәнінің мұғалімі, ал анасы Диана Омарханова дефектолог болып жұмыс істейді. Қазақта бір қозы туса, бір түп жусан артық шығады деген жақсы сөз бар. Бағзы замандардан жеткен сол мақалда айтылғандай, Мүслима да мынау жарық дүниеге өз несібесімен келген қыз. Оның алдында бізде Султан деген үлкен ұлымыз болған. Одан кейін Мүслима дүниеге келді. Сонда облыс әкімі үш бөлмелі пәтердің кілтін табыстап, қазір мен осы үйде сол шаңырақта бізден сұхбат алып отырсыздар. Мүслиманың артынан еріп келе жатқан Әлима деген қызымыз бар. Енді еліміз 20 миллионға толып жатыр деп жатыр деген үлкен қуаныш естіп жатырмыз. Сол 20 миллионды қазақстандықтарды шын жүректен құттықтаймыз. Бұл енді тек қана сол отбасының қуанышы емес, бұл барша еліміздің Қазақстанның қуанышы десек те болады. Мүслима бос уақытында сурет салумен және көркем гимнастикамен айналысады. Жеткен жетістіктері де аз емес. Ол жақында Талдықорғанда көркем гимнастикадан өткен жарыста бірінші орын алды. Мүслима ертегілерді оқып, тыңдағанды ұнатады және тақпақ айтқанды жақсы көреді. Әжен асыл ардағын атан дана қорған, сен бақытты ұлансың, бәрі саған қуансын. Қазақстанның 20 миллионшы тұрғыны құттықтаймын. Өсе берсін, ауырмасын. Мүслима Саматқызы болашақта дизайнер болуды армандайды. Ал оның атанасы елдегі демографиялық ахуалды жақсарту үшін Қазақстанның экономикасы қарқынды дамып, халықтың әл-ауқаты арта түсуі тиіс деген пікірде. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, хабар, Жетісу облысынан. Қарағанды облысында халықтың әлеуметтік осал топтарын жұмыспен қамтуға ден қойыла бастады. Ол үшін мүгедектігі бар жанды жұмыс қалғысы келген мекеме мансап орталығына өтініш береді. Өз кезегінде мемлекеттік мекеме мүмкіндігі шектеулі жанды жұмыс қалған кәсіпкер үшін де қолайлы жағдай жасайды. Светлана Рябцеваның бала кезден есту қабілеті нашар. Үшінші топтағы мүгедектің қалыпты ортада жұмыс істеуі қиындық тудыратын. Себебі өзгелермен тілдесу оңай емес. Қазан айында мансап орталығы арқылы тігінші болып жұмысқа орналасқан. Есту қабілетім нашар болса да маған бәрін жақсы түсіндіреді. Мен оларға ым-ишара тілін үйретемін. Әріптестерім жақсы. Түгуді интернатта оқыған кезде үйренгем. Содан бері тігіншілікті тастаған емеспін. Қазір Светлананың айлық табысы 150 мың теңге. Ол әріптестерімен бірге арнайы киімдер тігеді. Тапсырыс көп, ал тігінші мамандар тапшы. Сондықтан бағдарлама кәсіпкерге де тиімді.
ұлттық жоба аясында осал топты қалыпты ортаға бейімдеу көзделіп отыр. Оксимен жұмыс істеу бізге өте қиын емес, себебі оксы өзі как специалист жақсы тіге алады, жақсы тігу біледі. И коллективте де оксилермен біздің мына швейлер өте тесіне былай жақсы жұмыс істейді, қарым-қатынастары жақсы. Оксиге ештеңін үйретіп керек жоқ, потому что өзі біліп тұр бәрін. Үш жыл бойы мемлекет оның жалақысын субсидияландырады. Бірінші жылы 70% субсидияландырады, екінші жылы 65%, одан кейін 60% субсидияландырады. Өтімде соның бәрін көрсетеді жұмыс беруші. Кәсіпкер көрсетген оборудование заңға қайшы келмесе, соның бәрін аламыз. Жуырда облыс бойынша тағы 15-ке жуық осындай арнайы жұмыс орнын ашу жоспары бар. Өтініштер Теміртау, Балқаш, Саран қалалары және Бұқаржау ауданынан келіп түскен. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды облысы, хабар. 550-ге жуық студент өз мамандығының үздігі атану үшін бақ сынайды. Жуырда Елордада World Skills Қазақстан атты 8-ші республикалық шеберлік чемпионаты басталады. Студенттер шаштараз, компьютерлік іс, автомобильдерді жөндеу, кірпіш қалау сынды 7 бағыттағы 30 түрлі кәсіп бойынша біліктілігін көрсетеді. Жеңімпаздар келесі жылдың 40-ында өтетін Франциядағы халықаралық чемпионат финалына жолдама алады. Елімізде 90 өңірлік және 7 республикалық WorldSkills чемпионаттары өткізілді. Құзыреттерді қамту бойынша қазіргі таңда 30-дан 71-ге дейін ұлғайса, конкурсқа қатысушылардың саны 309-дан 535-ге дейін артты. Ал сарапшылар 200-ден 600-ге дейін ұлғайып отыр. Екі ғасырлық тарихы бар Кенесары ханның Құран кітабы Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне қойылды. Құнды жәдігерді Әзірет Сұлтан мұражайына Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Наурызбай Ғажы табыстады. Кенесары ханға Құранды туысы Маралы Шан сыйлаған кітап екі ғасыр бойы қолдан қолға өтіп шетел асып кеткен. Көне жәдігер меценат азаматтардың көмегімен елге қайтарылды. Онда Маралы Шан мен Кенесары ханның мөрі бар. Киелі кітапты отандық және шетелдік ғалымдар мұқият зерттеп сараптама жасаған. Әрине, бұл өте үлкен құнды дүние. Кезінде ұлт азаттық үшін күрескен біздің Кенесары хан бабамыз Аллаға сенген мұсылман болғаны, Құран оқығандығын мінекей осы тарихи сәт бізге көрсетіп отыр. Және де алдағы уақытта да біздің әрине елден шыққан құнды дүниелеріміз көп, солардың барлығы ерге оралуын Алла нәсіп етсін. Ал Қызылордада Жаңақорған ауданында 128 жыл бұрын жасалған бесік табылды. Қазақтың киелі бұйымын Бірлік ауылында тұрған Темірбек есімді ұста 1895 жылы жиде ағашынан ойған. Бесікті музейдің бұрынғы қызметкері Рахима Апсаттарова ауылдарды аралап, жәдігер жинап жүріп тапқан. Ұлттық құндылығымызды ұлықтай білгеннің арқасында талай ұрпақ өсіп өнген көне бесік бүгінге дейін жақсы сақталған. Түбек салатын ойығы, төсек, жастық, қолбау, тізе бауларына дейін бар. Енді біздегі бесіктің ерекшелігі бұл бір түйір шегесіз құралған. Бесік өте жеңіл, я тербетіп бір тербегенде өзі тербетіліп арғай тұра береді. Екі жағын ойып жасалған, тербетіліп тұруға арнайы жасалған бесік. Бүгін ел назары Елордада болады. Санаулы сағаттардан кейін Астана аренада Қазақстан футболшылары Сан-Мариномен кездеседі. Бұл ойынның біздің команда үшін маңызы қандай, жігіттердің дайындығы қалай? Бұл туралы сараптама орталығынан Жандос Айтпайұлы кеңірек айтып беруге дайын. Жандос, сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет Мөлдір. Бүгін енді жеңіліп жатсақ, бұған дейінгі абыройымызды айрандай төгіп алуымыз мүмкін, тіпті тең нәтижеге қанағаттандырмайды. Кеш жарық, құрметті көрермендер, топтағы қарсыластардың ішіндегі тіске жұмсағы осы Сан-Марино, оларды ерінбегендердің бәрі ұтып жүр. Бүгін біздің жігіттерде ұтуға міндетті, өйткені шыпай ауадайға жетті. Дегенмен қарсыласқа шекеден қарауға болмайды. Доптың домалақ екенін есте ұстаған жөн. Қарсыласқа құрметпен қарау керек дегенді кешегі баспасөз мәслихатында бас бапкер Магомед Адиев те айтты. Бұл кездесудің қаншалықты маңызды екенін жігіттер де жақсы біледі. Жаттығу жұмыстары ойдағыдай өтті, көңіл күй жаман емес. Мақсатымыз қалайда шыпай алу деді. Жарақат алған жігіттердің орны қаншалықты ой сұрап тұр деген сауалға бас бапкер былайша жауап берді.
У нас есть кадровые проблемы. Менің командамда жекелей лидер жоқ. Барлық футболшы лидер десе артық айтылғандық емес. Тіпті қосалық құрамда отыратын жігіттердің де командадағы өз орны бар. Яғни ешкімді бөліп жарғым келмейді. Біз ең бірінші кезекте командалық ауызбіршіліктің арқасында мықтымыз. Әрине жауапты кездесулер қарсаңында тәжірибелі ойыншылардың жарақат алғаны өкінішті. Олардың тезірек сауығып кетуін тілеймін. Баспапкермен бірге баспасөз мәслихатына келген қақпашы Игорь Шацкий мен қорғаушы Абзал Бейсебековте журналистер сауалына жауап берді. Ұлттық құрамада керемет ойнайсыз, бірақ Шахтер сапында неге шатаса бересіз деген сауалға Шацкий қысқа қайырды. Ұлттық құрамада кіл мықтылар ойнайды, мен солардан шабыт аламын. Ал клубтық деңгейде біздің команда бұл маусымда алаула өнер көрсетті, мүмкін содан болар деді. Соққысы мығым, пас берудің хас шебері Асхат Тағыберген мен Түркия біріншілігінде жасындай жарқылдап жүрген Бахтияр Зайнутдинов соңғы екі ойынға керек ағыды. Дегенмен енді қосалқы құрамда отырған жігіттерге бас бапкердің көзіне түсіп қалу үшін аянып қалмасы анық. Сезонның соңы болғандықтан қатты қиын болады деп ойламаймын негізінде. Бірақ енді ол қалай ойлада қалай бізге әсер ететінін білмейміз әлі. Ал соңғы екі ойын ол біз үшін екі финал. Бірақ осы уақытқа дейін де біз әр ойынды как финал есебінде ойнап келдік. Турнир кестесіне қарасаң, көзің сүйсінеді. Қазақстан 3-ші орында тұр. Қоржынымызда 15 ұпай бар. Бұрын соңды болмаған нәтиже. Германияға баратын мүмкіндігіміз әлі де бар. Бүгін басты қарсыластарымыз Дания мен Словения Копенгагенде шеберлік байқасады. Олардан бұрын өзіміз 3 ұпай алуымыз қажет. Қазақстан мен Сан-Марина құрамалары осы уақытқа дейін жасыл алаңда үш рет жолыққан екен. Үшеуінде де біздің жігіттер басым түскен. Ең ірі есеппен Еуро 2020-ның іріктеу аясында, яғни 2019 жылы өз алаңымызда 4-0 есебімен жеңіске жетіппіз. Бүгін қалай боларын енді уақыт көрсетеді. Бір білетініміз жеңістің оңайшылықпен келмесе түсінікті, өйткені осы Сан-Марина соңғы турда азулы Данияға кәдімгідей қарсылық көрсетті. Ендеше бүгін біздің футболшылар алғашқы минуттардан сауатты ойнап, жеңіске бастар жолда жаңылмай табады деген үміттеміз. Қазақстан мен Сан-Марина арасындағы кездесу Астана уақытымен 21:00-де басталады. Жігіттерімізге тек қана сәттілік серік болсын дейміз, Мөлдір. Жақсы, Жандос. Бүгінгі ойында жеңіске жетуімізге барлығымыз тілекшіміз.